Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Қайырлы таң. Өңір жұртшылығына жетіген деген атпен белгілі ауыл енді үлкен облыстық маңыз бар қалаға айналды. Қаланың тыныс-тіршілігімен танысып, біз саяхат жасаймыз. Ендеше біз Алатау қаласындамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2024 жылдың 9 қаңтарында Алматы облысының әкімшілік аумақтық құрылысындағы өзгерістер туралы жарлыққа қол қойған еді. Нәтижесінде Алатау аталатын жаңа шаһар бой көтерді. Біле жүріңіз, бұл еліміздегі 90-шы қала. Қымбатты көрермен, мен Қонаев қаласындағы Алматы облысы әкімдігінің ғимаратында тұрмын. Байқап тұрғандарыңыздай, мен қасында жаңа қаланың жоспары жобасы берілген. Енді жаңа қаланың даму жоспары қандай? Бұл қаланың ерекшелігі неде? Осындай бір қатар сұраққа жауап іздейміз. Менің қасымда Алматы облысы сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Болат Усманбеков. Болат Аманжолұлы, бұл Алатау қаласы несімен ерекше? Алматы мегаполисін солтүстік жағына, Қонаев қаласын оңтүстік жағында, және де Қапшағай су қоймасының төменгі жағында орналасқан. Мысалы, туризм бизнесін жасайым деген адамға Green City деген аймағымыз бар. Ол Қонаевқа Қапшағай су қоймасына жақын жерде тұр. Осы жерде бар ма кәдімгі? Не, мына жерде. Green City бұл. Green City осы жерде. Екінші қала өндіріс қаласы, ол Growing District деп аталған. Қазір өндіріс қаласы қазіргі жетіген. Яғни бұл аумақты тұтас алады. Бұл аумақты тұтас алады. Бұл жердің климаты, сейсмикалық қауіп-қатерге байланысты, көрсеткіштеріне байланысты бір ақпараттар бар ма? Алматы сейсмикасы 9-10 балл, таудың етегінде тіпті 10 балл. Ал бұл төңіректерде Қапшағай қаласына дейін, Қонаев қаласы 6 балл. Сонда екі ортада 7-8, 6 баллға дейін сейсмикалық тұрғыда тиімді. Жаңадан салған үйлер сейсмикалық шарттың бәрін орындалып салынады. Алматының ұзындығы 41 шақырым болса, Алатау қаласының ұзындығы 65 шақырымға созылады. 88 мың гектарды құрайтын қаланың ауданы 4 орталыққа бөлінбек. Біріншісі қаржы және өнеркәсіп бағытында, екіншісі білім, ғылым және тамақ өнеркәсібі саласында, ал үшіншісі өнеркәсіптік және логистикалық, төртіншісі туристік және ойын-сауық орталығы ретінде дамиды деп жоспарланып отыр. Мен қазір Жетіген ауылындамын. Міне осы жерде Алатау қаласы салынады. Ауасы қандай керемет, саф, таза, мүлгіген тыныштық жанға рахат сыйлайтындай. Менің қасымда Жетіген ауылының әкімі Нұрлан Әбілұлы. Алатау қаласына байланысты дәл қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қазір енді жалпы ұйымдастыру жұмыстары өткізіліп жатыр. Жаңа жоспарлар құрылып, жаңа қандай мекемелер осы бізге осы жерде ашылатындарын, әкімшілігіміз ашылатын жаңа әкімшілігін соң дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жетіген деген атау өте керемет атау болатын кезінде біраз біздің халқымыз, тұрғындарымыз да сол жағынан да өз ой пікірлерін айтқан болатын. Бірақ та менің ойымша осы біздің Алатау қаламыз тек қана бір Жетіген округынан құрылып жатқан жоқ. Бұл Алатау қаласына үш ауданның ауылдары, басқа да ауылды мекендері кіріп отыр. Сондықтан осы атау ортақ болсын деп Алатау қаласы деп аталып отыр. Сондай-ақ мұнда Қазақстанның ғана емес, бүкіл орталық Азияның ғылыми білім беру хабын құру жоспарланған. Жаңадан салынатын жоғарғы оқу орындары мен колледждерде оқитын студенттердің саны 40 мыңға дейін жеткізілмек. Иә, осы жыл өте жақсы жаңалықтан басталды. Әрине, 36700 халық бар. Неофициально соны қоссақ 30 мыңнан асып кетеді. 6 мектеп бар. Болашақта әлеуметтік нысандарды, әлеуметтік салаларды көбірек салуға болады. Қалада діни объектілер алып ипподром тұрғызылмақ. Ең басы Формула 1 автожарыс тас жолы салынады. Нысан Халықаралық Автомобиль Федерациясының талап қағидаларына сәйкес келмек. Жаныңа қайсы жақын? Жетіген ауылының азаматы әлде Алатау қаласының жігіті деген? Сөздің қайсысы ұнайды? Алатау қаласының жігіті. Несімен ұнайды?
Адемеслет. Жетиген десек уже, о, бул кала болуп атыр экенсиңдер деп куттап атыр көбүсү. Кубанчтымыз арене. Халкыбыз көбөйсүн. Халкыбыз көбөйсө, тиршилик болот, бәрі болот. Ош жерде турганыбызга 40 жыл болду, кала болуп өсүп атырбыз. Маған осы ауасын айт, тазалығы, природасын айт. Бұл қаладан болашақта не болған армандайсыздар? Мен осы жолдарын жөнделіп, көп деген ойын сауық кешендерін салынған қалаймын. Мен кітапхана ашылған қалаймын және жаңадан мектептер салынған қалаймын. Мен жастар үшін қызықты жерлердің ашылған қалаймын. Әртүрлі оқу орындары және де тағы да басқа ойын сауық кешендері. Алатау қаласының құрамына 12 елді мекен кіреді. Бұл тізімде Алматы облысы Талғар ауданының Дәулет және Қайрат ауылдары, Іле ауданының Жетіген, Еңбек, Жаңа Арна, Құйған, Жаңа Талап, Жаңа Дәуір, Ынтымақ, Қоянқұс елді мекендері. Сондай-ақ Қонаев қалалық әкімшілігіне қарасты Заречное және Арна ауылдары да бар.